Сәлем қыздар. Бүгін осындай күшті блинчиктер дайындайтын боламыз. Ұнаса лайк басып тіркеле кетіңіздер. Осындай жұқа, әдемі блинчиктер өте дәмді. Ол үшін бізге 4 жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқаларымызды шығарып аламыз. Дайындап осылай. Үш жұмыртқа болды. 4-ші жұмыртқамызды жарып дайындаймыз осылай. Содан соң үстіне 200 грамм шекер қосамыз. 200 грамм шекерімізді қосып, миксермен әдемілеп араластырып аламыз. Біркелкі етіп. Шекер дұрыстап араласу керек. Миксер болмаса, венчикпен істеуге болады. Содан соң 400 грамм ұнымызға жарты ас қасық содасын саламыз. Соны ситадан өткізіп аламыз. Ситадан өткізіп алып, ұнымызды тағы да араластырып аламыз миксермен. Сосын мен 500 грамм қайнаған ыстық су және 500 грамм сүт. 1 литр алып, екеуін істедім. Сіздер, если сүт үйде аз болса, 300 грамм сүт, 700 грамм қайнаған су қосуыңыз болады. Немесе 300 грамм қайнаған су, 700 грамм су қосуыңызға болады. Өзіңіз қалай қосқыңыз келеді, соған байланысты. Осылай сүтімізді араластырып болғаннан кейін сұйық май қоямын. Сұйық майым 150 мл. Мінекей болды. Енді осындай масташоу керемет әдемі сұйықтау. Сұйықтау болса жұқалау болады. Ең әуелі табағымызды газға қойып, қыздырып алып, сосын бетіне сұйық май жағып аламыз. Жабысып қалмас үшін. Осылай жағып аламыз. Қызғаннан кейін барып жақсаңыз болады. Мінекей газымыз қызды. Енді құямыз массамызды. Құйдық. Құйып аламыз. Мінекей бір жағы пісті. Ауыстырып, екінші жағын қоямыз. Мінекей бірінші блинчигіміз пісті. Енді келесі блинчикте сұйық май жағудың қажеті жоқ. Уже жаңағы массамызды құйып пісіре береміз. Осылай мінекей. Блинчиктерімізді құйып пісіре береміз. Осындай керемет дәмді болып шығады. Ас болсын сіздерге. Осындай тесігі бар, әдемі болып шығады. Жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, тіркеліп, комментарий жаза кетіңіздер. Қарағандарыңызға рахмет.